Ассаляму алейкум, құрметті көрермендер. Осы подписаться деген оқуын баспайсыздар ма? Мен ойлаймын, басты деп ойлаймын. Так, маған өте жақсы бір сұрақ келді. Мына видеоның астында міне. Мына видеоның астында міне. Ассаляму алейкум, браттан. Сен онлайн катастрофа видео көп түсіріпсің дейді. Соны бәрін біріктіріп, бір немесе екі видео біріктіріп салсай, соны бәрін орын болады. Енді мысалы ретінде қараймыз, неге оны мен біріктіріп түсірмеймін? Себебі баяғыда біріктіріп жүрдім, бәрі жоқ бар, біріктіріп жүрдім. Иә, мысалы 21 видео мен біріктіріп. Ассаламу алейкум. Осы жерде бәрін біріктіріп. Компьютердің бетіне бірдеме қалай болады. Осы видеоны бөлек шығарғанда мен просмотрлар да көп болады деді. Ол маған жақсы, екінші халыққа да жақсы. Неге? Себебі сондай бір примерный видеолар сондай болатын еді. Видеоның бетіне қалай бірдеме қояды, видеоны қалай қояды, видеоны қалай қосады, видеоны қалай бұлдыртатады, қалай бұлдыртатады, стрелка қалай қояды видеоның үстіне дегенде, сонда мен мына приложениені, программаны ұсынып, әрқайсысын қай кнопкаға басып көрсететін едім. Яғни көрдіңіздер ма, бұл жерде мен 50 видео шығаратын едім. Просмотр да жақсы болады деген сияқты, маған да жақсы, подписаться деген көп болады деген сияқты. Соны көрдіңіздер ма, бір видео уже мынаған жақын, мың видео, мың просмотрға жетпейді тек. 29 мың, вообще 100 шақты видео болатын еді пример. Әрқайсысын көмектесетін едім мен. Көрдіңіздер ме, 29 видео. Качасы қалай екен, қызық мың бая. Так, содан ғой, мен әр видеоны, яғни ең басты айтып ұмытып кеттім, халыққа да қарағанда тез-тез қызық болады. Қараңыздар, мысалы ол билетті, оны картаны қалай толтырады. Қазір жақсы кен баяда дейтін естен 4-5 жыл бұрын бет жазсаң шықпайды моментально. Ұзақ күтесің, 15 күнде қазір рахат деген момент. Мынаған қараңыздар, мынаған 17 мың. Мына жерде шығарды тоже біреу. Көріп жүрейік. Баяғы екен. Качество да жақсы екен. Сонда қараңыздар, сіздер бағанағыдай мына жақта шолу деп тұрса, сіз оны оспай, сіз өзіңізге жеке керекті видеоны табасыз. Көрдіңіздер, мен первый очередь халықты ойлап тұрғаным ғой. Мына жерде сіз егер шолу онай картасына, мысалы 11 минут немесе сізге тек толтыру керек шолу емес, сіз мынаны таңдайсыз бәрібір. Біліп жүремге жазыламыз, осы видеоға лайк басамыз, өтініш. Мен қатты қуанамын. Так, в общем, сол себеп, ешкім оған конкретный видео керек болса, ол шолуды қарамайды. Ол алады да жеке өзін, мысалы бағанағыдай қай жерде екен, автобус қай жерде екен білгісі келсе, ол шолуды қарамайды да осыны қарайды, тез тез алады да өзінен контент потреблять етеді, көмегін алады да кетеді, болды. Рахметін айтады бағана, лайк басып, подписаться басып. Бірақ Амирдің айтуы да дұрыс, YouTube монетизацияны өшірген осы себеп болар дейді. Реально менде де сол себеп, бірақ ойлаңыздаршы, егер мен сол YouTube-тың несі бойынша бәрін өшір десе, онда конкретно бір шама видеолар кетеді. Менде қанша еңбектенген видеоларым
далаға кетеді, оңай болмайды. Сондықтан мен YouTube мен түсінбей отырмын. Мен қанша еңбектерім бар, мысалы қарап қараңыздаршы, әрбір қарап қарасаң просмотрлар өте жақсы. Сәлеметсіздер ме, достар? Сәлеметсіздер ме, құрмет? Жаңа просмотр көргім келген. Сәлеметсіздер ме, просмотрлар бар. 901 просмотр. 22 мың, 180 просмотр. Все, үлкендерін айтып отқан жоқ, неге? Тілді қалай ауыстырады деген еді, жалпы сегіп. Мысалы, адам алды көрдім, 71 адам өзінің несін қарады, қалай не болды, кетті. 27 мың адам қарады, болды. Оған керек емес, активті сейл 11, 30 минут бойы қара, мазасы кетіп, оған алды, болды. Сол үшін ғой мен көп видео шығарамын. YouTube-қа соны айтайын десе, айттым, түсінбейді ғой, түсінбейді, не істеймін, түсінбейді. Біліп жүремін, жазыламыз, осы себепімен. Мен ойлаймын, сіздер осы себепті қолдайсыздар. Бір видео шығарасың. Бірде единицесі 0, бірде мен жазады поискке манағыдай. Ол атты 40 минуттық шолу қарамайды активке, ол атты өзіне қарайды, болды. Ол адам номер жасырғысы келеді, екіншіден ақылы. Ол атты қарайды осыны, жасырады номер, болды, көмегін алды, кетті, лайк басты, басады. Подписаться баса басады, баса баса баспайды, болды, кетті. Так, бұл құрықта көмег алатын адам, ол өзіне просмотр алады, той маған просмотр болады, маған просмотр көмек береді. Так, не. Ол подписаться басу мүмкін, бірақ видеоны қарап, шолу емес, жазылу мүмкін. Ол өзіне көмегін алды, сонда неге берейін, адам көмегін алды. Уақытын кетірген жоқ ол үші, қырғына шолуды қарамай. Әзірше осы, подписаться басуды сұраймын, лайк басуды сұраймын, рахмет осы видеоны көргендеріңізге. Жалпы керемет сұрақ болды негізінде, жақсы сұрақ болды. Мен оған жауап беру өтіп, жақсы рахат алдым, реалінен болды. Осы мені кейде таңғалады. Мысалы, крыша қосымшасы приложениесі, ол енді қалай видео жасаң. Не таза қазақша жасаң, просмотр болмайды екен, сол оны жүрмін келеді. Таза қазақша жасаң, ана орысшамен былғақ етіп жасаң, халық қарайды соң. Енді оны да түсінік өт, сол ғой түсінікті. Біліп жүремге жазыламыз, осы видеоға лайк басамыз.